Май урталарында Өфінен 20 дайвер судан сегінде Гелен яхтығында Қызыл Деңгізге экспедицияға сықты. Саяхаттың мақсаты акулаларды түшіріп алу, һәм Башқұртыстан Юлдаш телевидениеһінің флагын дүниелағы иң матур деңгіз түбіне алып түшу. Экспедицияла Ресей Хуатты Спорты Федерация рәйісі дайвинг инструкторы Андрей Горбунов та қатнашты. На островах Бразерс, на большом брате и на маленьком брате мы видели акул неоднократно. Хотя большая их часть все-таки обитает на рифе Дедалус. На рифе Дедалус тоже мы видели акул. Это были акулы-молоты, так называемые хаммерхеды. Акулы-лангеманусы, серые рифовые. Экспедиция барышында республика дайвердары бик көп қызықлы көрініштерге тап болды. Олар хауда акула, гөбіргәйел, хигедаяқ һәм түрлі балықтардың шахиты болды. Денгіз хайуандарын үйрену үсін хатта түнделі 40 метрға теклім тәрінліккен түшірге тұра келді. Шулай уқ дайвердар денгіз түбінде ятқан өз суднынала урап өтмәні. Олардың ең белделіхі Салем экспресс карабы. Бұл судны хаждан қайтып барусы бик көп пассажирлар менен 2000-ші йылдарда денгіз түбіне кете. Әлі оның бортында зур хазина хаклана. Әмма бір кімдің де оларға тиерге қолы бармай. Слухам, по легендам, то золото, которое было найдено на этом корабле, оно не принесло счастья людям, которые его нашли. Кстати, вот и сегодня, что меня удивило, проплывая вот в багажном отделении, можно было увидеть чемоданы, споротые дайверскими ножами. То есть до сих пор кто-то пытается там посмотреть, что-то вытащить. Ну, это, я считаю, кощунство. Экспедицияның ең сағы өліші Башқұртыстан Юлдаш телевидениеһінің флагын диңгіз төбіне түшіру болды. Оны беркету бақыты Башқұртыстан президенті қарамағындағы дәулет хызмәте һәм идаралығы академияһы хызмәткәре Урал Әфтәховқа тейді.